Баршаға сәлем, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен қытырлақ чипси дайындайтын боламыз. Осындай қытырлар тұратын чипси дайындағыларыңыз келсе, менімен бірге болыңыздар. Ол үшін тазалап алған картобымызды осындай үккіштен өткізіп аламыз. Немесе пышақпен жұқалап турап алсаңыздар да болады. Картобымызды үккіштен шығарып алдым, дайын, көріп тұрғандарыңыздай жұп-жұқа. Енді картобымызды салқын сумен 2-3 рет жуып аламыз. Барлық крахмалдарын шығарып алуымыз керек. 3-ші рет жуып тұрмын, көріп тұрғандарыңыздай ешқандай крахмал қалған емес. Барлық картоптарымызды жуып алдым. Енді бөлек ыдысымызға салқын су алып, 2-3 қасық тұз қосамыз. Сосын 2-3 қасық сірке суын қосып, картопты суымызға салып 5 минуттай қойып қоямыз. Бес минут суда тұрғаннан кейін картоптарымызды жақсылап кептіріп аламыз. Мен барлығын кептіріп алдым. Енді алдын ала қысып тұрған майымызға салып, қуырып аламыз. Осындай майға салғаннан кейін картобымыз өзінің формасын ұстамағанша аудармаймыз. Енді өзінің формасын ұстады, сол кезде аудара берсек болады. Картопты қуырып жатқан кезде отымыз қатты қызып тұрмау керек. Сәл ғана баяулатамыз, көп емес. Барлық картоптарымызды қуырып алдық. Енді дәміне қарай тұз. 1 шай қасықта қызыл бұрыш салып, жақсылап, абайлап араластырып аламыз. Сонымен қытырлақ чипсиміз дайын болды. Дастархандарыңызға ұсына берсеңіздер болады. Менің рецептім сіздерге ұнаған болса, менің арнама тіркеліп лайк басып, мені қолдап кетіңіздер. Сіздердің қолдауларыңыз мен үшін өте маңызды. Және де өз пікірлеріңізбен бөлісе отырыңыздар.